Тіс салдырамын деу сылтау ғана елімізде зейнетақы қорындағы ақшаны тіс емдеуге пайдаланамын деп басқа мақсатта жұмсау деректері әшкере болуда. Тіпті кейбір стоматологиялық клиникалар қордан тіс протезі үшін түскен қаражатты салымшыға қолма-қол ақшаға айналдырып алуға көмектесіпті. Сондай-ақ тіс импланттау протездеу кезінде жалған құжаттар пайдаланған деректер де анықталған. Сондықтан денсаулық сақтау министрлігі зейнетақы жинағын алу ережелеріне бірқатар өзгерістерді енгізіп отыр. Енді 10 тамыздан бастап қазақстандықтар стоматологиялық қызметтерге өз жинағын жұмсай алмайды. Оны пайдалану келер жылдың ақпан айына дейін тоқтатылмақ. Есесіне тістерді протездеу мен имплантаудың орнына министрлік бір жолғы зейнетақы төлемдерін балалардың еміне пайдалану мүмкіндігін ұсынып отыр. Құжат тамыздың 7-сіне дейін ашық талқылауға шығарылған, ал жоғарыда көрсетілген заңсыздықтарды бір жолғы зейнетақы төлемдері жөніндегі уәкілетті оператор отбасы банк қызметтік тексерулер кезінде анықтапты. Бір клиникаға 70-тен артық адам күніне ЕМПФ-тің ақшасын пайдаланып қызметтерін алды. Яғни біздің ойымша бұл өте күмәнді статистика, бұл мақсатсыз пайдаланған ақшалар деп бізде күмәніміз бар. Енді 10 тамыздан бастап 1 ақпанға дейін сол стоматологияларға ЕМПФ-тің ақшасын пайдалануға шектеу қойылды.